Гифтед жобасы әлі буын қатпаған. Жастығына қарамастан өмірде кім болғысы келетін, қандай белестерді бағындыру керектігін нақты білетін балалар туралы әңгімелейді. Олар қиындыққа толы, көп еңбекті және өздерін үздіксіз жетілдіруді талап ететін жолды таңдап алған. Жас жеткіншектердің бұл таңдауы оларды көпшілікке мойындатып қана қоймай, табысты әрі танымал етуде. Бүлдіршіндер бәрінен бұрын математикамен танысады, санап үйренгеніне мәз болады. Әрі қарай сандар күрделене береді. Біреулер ұшқан құстарды, енді біреулер үйдің қабаттарын немесе көшеде жүрген көліктерді санайды. Өскен сайын қосатын, азайтатын, бөліп көбейтетін сандар күрделене береді. Математикамен доспын деп екінің бірі мақтана алмайды. Себебі бұл күрделі ғылымның тереңіне сүңгіп, үйренуге көп уақыт бөлу жеткіліксіз. Адамда табиғи қабілет те болуы және ол ерте жастан дамытылуы тиіс. Алтынбек Үмбетов математиканың не екенін, оны қалай меңгеруге болатынын жақсы біледі. 11 жастағы балақай, қалалық және республикалық деңгейдегі бірнеше олимпиаданың жеңімпазы, халықаралық байқаулардың қатысушысы, сондай-ақ еліміздің бірнеше оқу орындарының ең күрделі емтихандарын сүрінбей тапсырды. Жарайсың. Ағасы Асылбек, Алтынбек үшін қай кезде де жол сілтеуші, үлгі тұтар тұлғасы. Інісі туылған кезде, оның жасы 14-те болатын. Асылбек өзінің аға болғанына қатты қуанды. Інісіне қарауға бірден келісті. Это был долгожданный ребенок в семье. Все его так ждали. Я сам лично, вот он летом родился, у меня каникулы были как раз. И... получилось. Әбден сарғайтып, күттіріп дүниеге келген бала ол. Бәріміз күттік. Мен өзім ілімнің болғанын қатты қаладым. Жазда, мен демалыста кезде туылды. Бір ай бойы өзім әлдилеп, ұйғыға жатқызып жүрдім. Қызғанып ешкімге бергім келмейтін. Сәби болса да оның жылау дегенді білмейтінін байқадым. Келегеле інімнің ақкөңіл жайдары мінезінің туа біткені белгілі болды. Оны қатты ренжітіп, көңіл күйін түсіретін мынадай жағдай деп тауып айту қиын. Вообще повлиять на него, чтобы он вообще без настроения был. Өзі де мектепте үздік оқитын ағасы Алтынбекке үлгі болып, қаршадайынан жүйріктердің жүйрігі болуға, алға қойған мақсаттарға жету үшін тынбай еңбек етуге жігерлендірді. У него еще очень хорошо развивается вот упорство. Оның табанды, қайсар мінезі қалыптасып келеді. Көкірегінде үнемі жеңімпаз, бірінші болсам деген ниет бар. Қойылған тапсырмаларды ол ойын ретінде қабылдауға тырысады және бұған дейінгі жетістіктерінен де асырып орындайды. Кейде тіпті менімен бәсекелескісі келеді. Жасының кішілігіне қарамастан менен де озғысы келеді. Талпынысын ата-анамызға көрсетуден шаршамайды. Алтынбектің білімге құштарлығы айтарлықта ерте оянды. Екі жастан сәл асқан кезінде атанасы сандарды, денелер мен түстерді дыбыстап атайтын ойыншық планшет сыйлайды. Көп ұзамай-ақ ол сандар мен әріптерді өз бетінше үйреніп алады. У меня был опыт со старшим сыном. Мне уже с Алтынбеком было легче. Я уже приоритеты расставила. Я уже знала, что... Үлкен ұлымды өсірген тәжірибем бар. Алтынбектің тәрбиесі жеңіл болды. Мақсаттарымызды белгілеп алдық. Баланы кішкентайынан дамыту керек деп есептеймін. Бала бақшаға барып жүрген кезінде ерте жастан дамыту орталығына бердім. Ұстаздары ұлымыздың қабілетінің бар екенін байқайды. Оның есепке жүйрік екенін айтып, назардан тыс қалдырмауымды ескертті. Содан математикамен тереңдетілген түрде айналысуға бел будық. Как бы я уже целенаправленно углублена вот в этих центрах, мы уже занимались математикой. Математика Алтынбекке бірден ақ ұнады. Ата-анасы да оның қызығушылығына мән беріп, мектепке даярлық бағдарламасында осы пәнге көбірек көңіл бөлуге тырысты. 6 жасында Алтынбек деңгейі өте қиын, қабылдау емтиханын тапсырып, еліміздің ең мықты деген арнайы физика-математика лицейлерінің біріне оқуға түседі. Лицейде ол пәндердің бәрінен үздік нәтиже көрсетіп келеді. Одан өзге Алтынбек әртүрлі математикалық олимпиадаларға қатысып жүр. Соның ішінде бірінші орынды жеңіп алған МАС плюс халықаралық байқауы да бар. Участвовал в различных олимпиадах.
Там мало задач, но очень трудные. Там надо находить разные. Әртүрлі олимпиадаларға қатыстым. Тапсырмадағы есептердің саны аз болғанымен өте күрделі. Әртүрлі шешу жолдарын табу қажет, бірақ есептің бір ғана дұрыс жауабы болады. Мен басқа балаларға логиканы, зейінін дамытуға кеңес берер едім. Есептердің шешу жолын естеріне сақтасын. Кейін ұқсас тапсырма берілген кезде тезірек шығара алатын болады. В прошлом году вот его напечатали вот в книге «Будущее Казахстана». Мы, конечно... Былтыр ұлымыз туралы «Казахстанның болашағы» деген кітапқа мақала жарияланды. Бұған таң қалдық. Биыл Қазақстанның жүз жүйрік баласының қатарына ілінді. Жүз бала туралы «Казахстанның алтын» кітабында жазылатын болады. Кітаптың атауы сондай. «Қазахстанның жүз жүйрік баласы» «Қазахстанның алтын» кітабы. Биыл жарыққа шығады. Алтынбек Назарбаев зияткерлік мектебіне физика-математика бағытында емтихан тапсырып қойды. Қабылдау сынағынан өтті. Қазақ-түрік лицейінің де сынағын тапсырдық. Назарбаев мектебінде оқимыз деп таңдау жасадық. Ниши, вот хотим как бы там учиться. Лицейдің күрделі бағдарламасына, тапсырмалардың көптігіне қарамастан, Алтынбек екінші сыныптан бері математикамен қосымша айналысып келеді. Поначалу Алтынбек был нетерпеливым. То есть ему хотелось все решать очень быстро, быстрее, чем остальные ребята. Но с каждым разом у него какие-то ошибки появлялись. Алғашында Алтынбек біраз шыдамсыз болатын. Есепті тез, бәрінен бұрын шешіп тастағысы келетін. Осылайша барған сайын қателерінің саны көбейді. Қателердің негізінен арифметикадан кетіп жатқанын байқадым. Екеуміз осыған назар аудардық. Мен оған қосымша есептер бердім. Мұқият болуын қадағаладым. Басында біраз қиналды. Себебі ол лицейде оқиды. Лицейдің білім беру жүйесі онсыз да күрделі. Сабақтан кейін бізге келеді. Бірақ ол құлшынысын жоғалтқан жоқ. Оның үстіне біз балаларды қызықты тәсілдермен оқытуға көңіл бөлеміз. Ынтасын, қызығушылығын арттыру үшін. Алтынбек сондай ынталы балалардың бірі. Екеуміз қатемен жұмысты қолға алып едік. Екі аптадан кейін ол бәрін мұқият, дұрыс жазатын болды. И Алтынбек один из таких детей, который хотел учиться. Мы с ним вот эту работу провели. Он спустя две недели уже начал все писать аккуратно. Бізде жас мұғалімдер жұмыс істейді. Олар білім алу үдерісін қызықты ойынға айналдыра біледі. Осылайша оқушылармен ортақ тіл табысады. Есеп шығаруға ынталандыру үшін ерекше тиімді тәсілдер қолданады. Көрсеткен нәтижелері бойынша балалар біздің жергілікті валютамыз айбакстарды жинайды. Жинаған ақшаларына олар орталықтың өз дүкенінен көптеген қызықты дүниелер сатып ала алады. Қане Алтынбек, қанша айбакс жинадың? 360. 360? Керемет. Ойыншық мәшине керек пе? Жоқ, сәбилердің ойыншығы ғой. Маған электросамокат керек. Электросамокат? Ол қанша тұрады? Білмейм. 700 айбакс тұрады. Еңбек етуге дайынсың ба? Да. Ол үшін аянбастан оқуын керек. Дайынсың ба? Да. Сендісің бе? Ендеше? Сабағыңа бара ғой. Одно из его качеств – это упорство. То есть он... Оның шыдамды мінезі бар. Қиын болса да, шаршап тұрса да, мектептің өз тапсырмалары көбейсе де, үйге берілген есептерді үнемі шығарып келеді. Оның табандылығы осыдан көрінеді. Жақсы нәтижелерге жетуі де осы қасиетінің арқасы деп ойлаймын. Алтынбектің және бір қызығатын ісі робот техникасы. Бос уақытында ол механизмдермен, микросхемалармен, роботтарға арналған алгоритмдер жазумен айналысады. Оның қолындағы робот жинағын Қазақстандық IT университетінің түлектері жасап шығарған. Ерекше жинақпен қоса олар қазақ және орыс тілдерінде қызықты квест түріндегі көмекші құралда жазып шыққан. Оқиғаның кейіпкері Бозбала, ол әртүрлі тапсырмаларды орындайды, есептерді шығарады, пайдалы агрегаттар құрастырады. Сам начать, когда вот к нам пришел Алтынбек, у него изначально горели глаза. То есть он пришел, он был, так скажем, голоден на знания. Бізге келген кезден ақ, баланың көздерінің оты жанып тұрды. Бізге білім қуып, үйренем деп келді. Құрастыру бойынша дағдылары бұрыннан бар екен.
үйде лего жинаумен айналысқан. Бірақ лего ойыншықтары бағдарламамен жұмыс істемейді. Біз роботтар құрастыра бастадық, сөйтіп әлгі құрылғыларға жан бітірдік. Біздің оқыту әдісіміздің арқасында оның нәтижелері көп ілгерледі. Біраз оқытқаннан кейін Алтынбекті әртүрлі олимпиадаларға дайындай бастадық. Біз робот техникасын әуесқойлық мақсатта ғана үйретіп қоймай, оқушыларға келешекте пайдасын тигізсін, нәтижесін көрсін дейміз. Результат, который можно использовать в будущем. Робот техникасына әуес Алтынбек инженер болып істейтін ағасынан үлгі алып, өзінің болашақ мамандығы туралы ойлап қойды. Өзгелерге пайдасы тиетін құрылысшы инженер болғысы келеді. У меня есть мечта жить хорошо, быть богатым. Это тоже счастье. Мен жақсы, ауқатты өмір сүруді армандай. Бұл да бақыттың бір бөлшегі. Тұрмысы төмен, үйкесіз адамдарға көмектескім келеді. Балалар үйлеріне де қол ұшын берсем деймін. Оларға арнап баспана салам. Балалардың тұратын өз үйлері, ішіп жейтін тамағы болады. Чтобы они могли тоже жить, кушать. Алдына қойған мақсатына жету үшін Алтынбек тыным таппай еңбектенуге дайын. Баланың күн тәртібі онсыз да тығыз. Мектептегі сабағынан қосымша курстардан бөлек, ол 2-3 сағатын өз бетінше отырып, әр түрлі есептер шығаруға арнайды. Уақытылы демалуды да ұмытпаған жөн. Я часто приезжаю в гости к брату Алтынбеку, и он всегда угощает чем-нибудь. Алтынбектің үйіне қонаққа жиі келіп тұрам. Жейтін дәмді сый-сияпаты дайын тұрады. Кейін бірге Roblox, жасырынбақ немесе қоласпақ ойнаймыз. Әдетте жасырынбақ ойнағанды жақсы көреміз. Ол үнемі табалмайтын қиын жерлерге жасырынады. Немесе бір-бірімізді жастықтармен төмпештеп ойнаймыз. Кейде жастықтар жыртылып, ішінен мамығы шашылады. Бірақ ол бұған ренжімейді. Өзінен кішілерге ешқашан ұрыспайды. Керісінше жақтасады. Алтынбек өте мейірімді. Бізге көп көмектеседі. И всегда помогает нам. Алтынбек өзінің ағасы және әкесімен бірге уақыт өткізгенді жақсы көреді. Әкесі әскери адам, көбіне қызметтен қолы босамайды. Сондықтан ұлдары мен әкесінің басы қосылған сәттер міндетті түрде көңілді мерекеге айналады. Мы с ним очень много общаемся. Я, конечно, воспитываю сына своего, чтобы он был добрым, да. Чтобы он уважал старших, младших не обижал. Олым, мен көп әңгімелесеміз. Мейірімді болып өз, үлкендерді сыйла, кішілерді ренжітпе деп ақыл айтам. Ол негізгі уақытын сабағын арнайды. Бос уақыты көп емес. Суға түскенді ұнатады. Бассейнге барып тұрамыз. Сенбі, жексенбі күндері тауға шығамыз. Футболда ойнаймыз. Саябақта велосипед тебеміз. Уақытымыздың тапшылығына қарамастан спортқа көңіл бөлуге тырысамыз. Екінші ұлымның дүниеге келуін көп күттім. Екеуінің арасы 14 жас. Бәріміз ол дегенде елжіреп тұрамыз. Өзім оны жанымдай жақсы көрем. Спорт секцияларына қатысамыз. У них разница 14 лет. И мы очень сильно привязаны. Я просто обожаю его. Отбасының қамқорлығы мен сүйіспеншілігіне бөленген Алтынбек жақсының қадірін білетін, қайырымды адам болып өсіп келеді. Ұяда бойына сіңген құндылықтарды өмір бойы өзімен алып жүрері сөзсіз. Я беру пример со всех. Например, брат меня учит быть правильным. Папа меня учит, чтобы я был светлым, таким веселым. Чтобы всегда... Бәрінен үлгі алуға тырысамын. Ағам маған дұрыс жолмен жүруді үйретті. Әкем жайдарымын езді, көңілді болуды, кешірімді болуды үйретеді. Анам менің сауатты, ақылды болғанымды қадағалайды. Жақындарымды өте қатты жақсы көрем. Олар мені қай жерде де қолдайды. Себебі олардың өмірлік тәжірибелері бар. Шешім таппаған жерлерде үлкендерден үлгі алам. Я беру пример с них. Ата-аналар бала тәрбиесін өзінен бастауы тиіс. Әрбір сәбидің кино немесе кітап кейіпкері емес. Өз отбасында үлкен өмірге қажетті үлгі алуға, ұқсауға лайықты тұлғалары болуы тиіс.
Өзімізде қалыптасқан құндылықтарды балаға берер болсақ, арманына қарай жетелесек, қалаған мамандық иесі болуға көмектессек, бала да өзінің жетістіктерімен міндетті түрде бізді қуантатын болады.